тонн мұз жиналған. Ол мұздың диаметрі бір 80-100-ге жақын болған. Ол өткенде ерте. Иә, содан бұл апоралға салмақ көп түскен, содан мұз майысқан. Секундында 25-30 метрге дейін соққан дауыл жаңбырға артынан қарға айналған. Салдарынан электр желілерінде мұз қатып, ауыр салмақтан бағаналар қирап қалған. Аудан басшылығы дереу әрекетке көшіп, арнайы жұмысшы топ жасақтапты. Сонымен қатар аудан тұрғындары арасында өз еркімен көмек қолын созғандар да бар. Бізге керек техникалардың бәрін, трактор, кран, тағы да сондай көліктермен қамтамасыз етіп отыр. Сосын мынау талдарды тазалады. Талдардың бәрі, қираған талдардың бәрі біздің ана бағана қойған жерлерін тазалауға елдің бәрі көмектесіп отыр. Кәсіпкерлер де өздерінің анау үлестерін қосып отыр анау. Отырар ауданында Шәмші, Көксарай, Ақтөбе, Аққұм елді мекендерінде электр желілері қайта қалыпқа келтіріліп, тұрғын үйлерге жарық берілген. Мамандар бірер күнде тағы бір подстанцияны қосуды жоспарлап отыр. Егер уақытылы жүзеге асып жатса, бірқатар елді мекен жарықпен қамтылады дейді. Ең маңызды жаңағы ауыз су, жылу, сосын жаңа больницаға беру көзделіп отыр. Оның қазір барлық линияларын бәрін тұрғызып, мынау қазір Аққұм ауылында да сол бағаналар тұрғызып отырмыз. Қазіргі таңда мынау Тимурская деген подстанция бар. Сол Шәмші ауылы. Шәмші ауылының жаңағы қазір линиясын қосып, ояққа тоқ беріліп тұр. Сосын мынау Ақтөбе деген подстанция бар. Аққұм деген ауыл бар. Ол қосылып тұр. Сосын Көксарай елді мекенінде ол жаққа электр энергия кеп тұр. Ол жерде де қосылып тұр. Өрде 332 абонент, біреуінде 224 абонент қазір іске қосылып тұр. Ендігі таңда мынау ең жоғарғы кернеулі 110 киловольт подстанциямыз қосылса, біраз елді мекендерді қалпына келтіреміз. Отырарда 1500-ге жуық бағана құлапты, оның біразы жарамсыз күйде, жаңасын жақын жердегі Түркістан қаласынан сатып алуда. Аудан орталығындағы шәуілдірдегі құлаған бағаналар толығымен қалыпқа келтіріліп, тек электр энергиясының келуін күтіп отыр. Шығында шаш етектен. Енді мынау біздің бал мамандар 170-ші линияны құда қаласа бағана көрдіңіздер, бүгін екі бағана қойса, ертең екі бағана қойса, құда қаласа ертең пациенті шәуілдерге свет беретін шығармыз деп тұрмыз. Пациент шәуілдер мамандар көріп шықты, бәрі дұрыс. Отырар аудандағы мамандар сол шәуілдердің елді мекенін бәрін тексеріп, дайын деп олар да сізге айтты. Табиғаттың тосын мінезінен Түркістан облысында Отырар, Ордабасы, Бәйдібек аудандарында жалпы 87 елді мекен жарықсыз қалған. Мамандар бүгінде оның жартысына жарық берілгенін жеткізді. Нұрлан Паизов, Нұрланбек Саидов, Саят Асанханов, Нар-Ньюс.